Мен Бейсекенова Бақытгүл, Аягөзде, бұрынғы Семей облысы, Аягөз қаласының тумасымын. Мынау біздің полигонға байланысты айтатынымыз, соны 49 жылдан бастап, міне мемлекеттің солақай саясатының арқасында біздер қара халық осындай зардап шектік қаншама жылдар бойы. Ол полигон жабылды дегенмен де сондай бір ақпараттар келеді. Ол сол кезде де жабылғаннан кейін де жабылмағаны, сол зардабының бәрін мына қара халық тартып жатыр. Соған байланысты айтайын дегенім, мысалы Хиросима мен Нагасакида кезінде жарылыс болғанда не істеді, одан кейін не істеді, өз халқына жапон халқы, жапон билігі небір жеңілдіктер көрсетіп жатыр. Сонда біздің билік қалай өз халқын осындайға тоғытып қойып отыра бере ме? Менің түсінігім де олай болмауға тиіс. Халық өзінікін дегенмен де алу керек. Көптеген жеңілдіктер берілсе екен деп талап етемін. Оның ішінде мына зейнетке шығуға байланысты зейнет жасын азайтса, одан кейін әртүрлі жеңілдіктер берілсе, ол медицина жағынан да, содан кейін мына коммуналдық төлемдер дейді, сосын кейін адамның өзіне бір берілетін демалыс күндерін мына отпускаға қосып беретін болса, содан кейін тағы да немене. Енді көптеген жеңілдіктер егер айтатын болсақ, беруге болар еді ғой. Қара халық өстіп қаншама жылап жүреме. Және де бұның зардаптары 10-20 жылға емес, 100 жыл, 1000 жылға дейін кететін көрінеді. Сондықтан бізді алаңдататын нәрсе біздің болашағымыз не болады кейін. Балаларымыздың бәрі сондай болып туыла ма, жаңағындай мүгедек болып. Сондай болмас үшін негізгі берілетін төлемақылар жаңағындай қалай әлгі дұрыс тамақтану жолын да мемлекет өз мойнына алып, халықтың жағдайын көтеру үшін осындай жақсы нәрселер істелсе, соны мен талап етемін мемлекеттен. Өйткені ешкімнен де сұрамай кезінде ешбір адамдармен ақылдаспай өздерінің биліктерін қалай жүргізгісі келсе солай жүргізді. Ал халық оған кінәлі емес қой. Біздің тағдырымызды олар бір шешкендей болды да, ондай ешқандай құқық берілмейді ғой. Мен өзімнің құқығыма байланысты айтатыным, қазір енді ол кезде біз болмадық, бала болдық, талап етем мен. Сондай жақсы медициналық көмек бәрін берілсін.